Коронавирус пандемиясының кесірінен Қазақстанда кедейлер саны бірден 1,5 миллион адамға артты. Дүниежүзілік банк экономистері осындай мәлімдеме жасады. Банк өкілі Самсу Рахаджа бұған жұмыссыздық пен қымбатшылықтың тікелей әсер еткенін айтады. Ал банктің пандемияға дейінгі болжамын қосқанда, елде қазір 2,5 миллионнан астам кедей бар екен. Тек бір ғана Қарағанды облысының өзінде жұқпалы індет өршіген кезде 10 мыңнан астам адам жұмыссыз қалған. Дүниежүзілік банк сарапшылары коронавирус пандемиясы кезінде Қазақстанда кедейлердің саны 14%-ға көбейді деп есептейді. Ал індет басталмай тұрып елде кедейлер саны 6%, яғни тұрмысы төмен адамдардың саны 1 миллионға жуық болған. COVID-19 дағдарысы Қазақстанда кедейлердің санын арттырды деп болжам жасадық. Сараптамаға сүйенсек 6%-ға, одан қиын жағдайда 14%-ға өседі. 6% дегеніміз 1,5 миллионнан астам адам. Кедейлікке әкеп соғатын факторлар бұл жұмыссыздық пен қымбатшылық, деді Дүниежүзілік банктің Қазақстандағы аға экономисі Самсу Рахаджа. Ерікті Виктория Полякованың айтуынша, пандемия өршігенде әлеуметтік желі арқылы көмек сұрағандардың санында шек болмаған. Олардың көбі жұмыстарынан айырылғандар екен. Пандемия кезінде еріктілерден көмек сұраушылар көп болған. Әсіресе жұмысынан айырылып қалғандар қиналды. Еріктілер жиналып, әсіресе азық-түлікпен көмектестік, деді Виктория Полякова. Төтенше жағдай мен карантиндік шектеулер қарағандылық Мәшкен Шошаеваның отбасына ауыр тиген. COVID-19 жұқпалы індеті кезінде әулеттің барлық мүшесі жұмыссыз қалып, табыстарынан айырылған. Қазір тек Мәшкен ғана жалдамалы жұмысшы ретінде еден жуып жүр. Бар жоғы 40 мыңға бүкіл отбасына сұрау мүмкін емес, дейді ол. Пандемия кезінде біз қатты қиналдық. Бала шағамыз бен жұмыссыз қалдық. Қайда баратынымызды білмейміз. Қолға тиетіні бар жоғы 30-40 мың теңге. Ол жетпейді. Тамаққа жетсе, киімге жетпейді. Біріне жетсе, біріне жетпейді. Қайда баратынымызды білмей, қиналып қалдық, дейді Мәшкен Шошаева. Жалпы Қарағандыда пандемия кезінде 10 мыңнан астам адам жұмысынан айырылған. Әкімдіктің хабарлауынша, қазір олардың 8,5 мыңнан астамы жұмыспен қамтылған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.